Ассаламу алейкум, ардақ тағайын. Алматы арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен Өмір Әнуарбек және әріптесім Амангелді Ғолманов. Бүгін көретіндеріңіз. Алматыдағы блок-бекеттердегі жағдай қалай? Қала аумағына өтетіндер саны артты ма? Ұзын сонар кезек азайды ма? Жағдайды бақылап қайтқан мен Жадрау Маржан тарқатамын. Алматыда дезинфекция жұмыстарының 16-шы кезең аяқталды. Үш күнге созылған Әуезов ауданындағы санитарлық жұмыстардың қорытындысын мен аяулым көлжігі тарқатып айтам. Алматылық шенеуніктер халыққа бір табан жақындай түсті. Жетісу ауданында ашық әкімдік сұхбат алаңы ашылды. Open Space офисінің жұмысымен Сая Меңдеке таныстырам. Қоғамда ең ұзақ талқыланған заң жобаларының бірі жуырда қабылдануы мүмкін. Мәжіліс депутаттары бейбіт жиналыстар туралы заң жобасына сенаторлар енгізген өзгерістерді қолдап дауыс берді. Айта кетейік, 14 мамыр күні парламенттің жоғары палатасы құжатқа өзінің түзетулерін енгізіп, мәжіліске қайтарған болатын. Сонымен елімізде бейбіт митингтер қалай өтпек? Сарапшылардың ойы қандай? Нәтижесін экранға беріңіздер. Қатысып отырған 80 депутат, жақтағандарда 80 депутат. Міне осылай мәжілісмендер жоғары палата енгізген өзгерістер мен толықтыруларды бір ауыздан қолдады. Пленарлық отырыс барысында депутат Қанат Мусин заңнама және сот құқықтық реформа комитетінің қорытындыларын таныстырды. Сенаттың түзетулері мәжіліс мақұлдаған заң жобасының тұжырымдамасы мен мазмұнын өзгертпейді, әрі оның жекелеген нормаларын жақсартуға бағытталған. Атап айтқанда, республикалық маңызы бар қалалардың, Астананың және облыстардың әкімшілік орталықтары аудандарының орталық бөліктерінде бейбіт жиналыстарды ұйымдастыру және өткізу үшін арнайы орындардың міндетті санын белгілеу, тұрмыс тіршілік объектілерінің көрікпен өзге де инфрақұрылымның жұмыс істеуін бұзылуы, азаматтардың еркін жүріп тұруына кедергі келтіру сияқты бейбіт жиналысты өткізуден бас тарту негізін алып тастау ұсынылады. Мұндай кедергілерді билік арнайы орынды белгілеу кезінде алдын ала ескеріп жоюы тиіс. Бейбіт шеруді ұйымдастырушылардың міндеті де біраз жеңілдеп отыр. Енді олар бұрынғыдай қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге жауапты болмайды. Бұл міндет ішкі істер органдарына жүктеледі. Одан бөлек бейбіт жиналысқа жекелеген қатысушылар құқыққа сыйымсыз әрекеттер үшін өздері ғана жауап бермек. Бұл заң жобада бейбіт шеруге байланысты, мысалы, жағдай бір әрекет, немесе бір жағдай, бұл бейбіт шеру тоқтатылуы мүмкін. Егер де бейбіт шеру барысында адамның өміріне, денсаулығына зиян келтіретін болса, немесе жаңағыдай зиян келтіру қаупі төнетін болса, әрине бейбіт шеруге тоқтатылады. Ал Қазақстан заңгерлер одағының өкілі заң жобасын қарау неліктен соншалықты созбалаңға түскенін түсіндірді. Айтуынша, толыққанды талқылау жүргізуге төтенше жағдай мен карантин режимі айтарлықтай әсер еткен. Енді бейбіт шеру өткізу үшін рұқсат алудың қажеті жоқ, тек міндетті түрде мәлімдеме жазып жергілікті әкімдікті ескерту керек. Сондай ақ жиналыс жайлы ескертудің мерзімі де қысқартылды. Егер де бастапқы жобада 15 күн болса, қазір 5 күнге дейін қысқарып отыр. Митингтер кенеттен болатынын білеміз. Сондықтан осындай ұзақ мерзім қарапайым бұқараның өз ойын жеткізуге кедергі болатын. Бейбіт шеруде бетперде сияқты жеке қорғаныс құралдарын қазіргідей пандемия кезінде киюге рұқсат беріледі. Митингтерге тыйым салу себептерінің тізімі де қысқартылып отыр. Бейбіт шеруді жүргізуге рұқсат бермеу шараның мақсаттарына байланысты болуы мүмкін. Мәселен, ұлтаралық немесе діни араздықты қоздыратын, адамның денсаулығы мен өміріне қауіп тудыратын, зорлық-зомбылыққа шақыратын митингтерге тыйым салынады. Бұдан бөлек, жиналыс жүргізу үшін діттелген жер белгіленген күні бос емес жағдайда да оның өтпеуі мүмкін. Салтан Нысанбек, Данияр Омар, Алматы арнасы, Нұрсұлтан. Атырау облысындағы теңіз кен орнында коронавирус жұқтырғандар саны 935-ке жетті. Бұл туралы бүгін мемлекеттік бас санитарлық дәрігер Айжан Есмағамбетова мәлімдеді. Бұдан бөлек ол Шымкент қаласындағы Петро Казахстан Oil Production кәсіпорнының қызметкерлері арасында 101 жағдай анықталғанын, ал Қарағанды облысындағы Қазақмыс корпорациясы кеніштерінің бірінде 34 адам тіркелгенін айтты. Теңіз кен орнында жұқтырғандардың өсуін ескере отырып, Атырау облысына үкіметтік комиссия жіберілді. Оның нәтижесінде жұмыс жүргізу жоспары қабылданды. Осы жоспардың кестенің орындалуын бақылауды қамтамасыз ету қажет. Олай болмаған жағдайда бұл науқастар санының артуына, кәсіпорындарды оқшаулауға және жабуға немесе мәжбүрлеп жабуға әкелуі мүмкін.
Сонымен қатар бас санитар дәрігер қазақстандықтардың қарапайым талаптарды орындамай жатқанына ренжіді. Жеке гигиенаны сақтамау, көшелерді маскасыз, топ-топымен жүрудің соңы жақсылыққа апармайтынын айтты. Тіпті ауызашарға барып, індет жұқтырып алғандарда бар екен. Ал сауда үйлерімен қызмет көрсету орындарында санитарлық талапты елемей жатқандар тіпті көп дейді. Мәселен, мониторинг тобы елордада 353 нысанды тексерген, оның 85%-ында талап мүлдем сақталмаған. Чтобы не быть голословной, хочу привести ряд примеров. Неморайлықтың салдарына қатысты мысал келтірейін. Қарағанды облысында бір адамы жұмында 29 адамға жұқтырса, үй ошақтарында 11 адамның ауруына себеп болған осы. 40 адамның ішінде 3-ші бала. Қазіргі таңда бұл ошақ жабылған жоқ, өйткені инкубациялық кезең әлі аяқталмады. Түркістан облысында бір адамнан 8 ошақ пайда болды. Жұқтырған 20 адамның ішінде 60 жастан асқан 2 қария бар. Бұл егде жастағы адамдар қауіп тобына жататынын ұмытпау керек. Алматыда күніне 5000 COVID-19 инфекциясын анықтайтын тест жасау жоспарланып отыр. Бұл мәселе шахар басшысы Бақытжан Сағынтаевтың жетекшілігімен өткен қалалық қоғамдық кеңестің эпидемиологиялық жағдайға байланысты видеоконференциясында талқыланды. 2,5 сағатқа созылған онлайн жиын барысында карантин шараларын кезең-кезеңмен жеңілдету және қала экономикасын тұрақтандыру жайы сөз болды. Бүгінде қалада 122 мыңнан астам адам тексерістен өткен. Нәтижесінде сараптаманың 1909-ы расталыпты. Қалада зертханалар қызметінің барлығы іске қосылып, саны 2-ден 7-ге дейін артқан. Оған қоса қосымша жылжымалы қабылдау пункттері ашылмақ. Одан бөлек онлайн жиында карантиннен кейінгі қаланың экономикалық даму үдерісі де тілге тиек етілді. Негізгі шығын қоршаған екі сала деп отыр. Оланды сауда, көлік. Қалған салалар қазір құрылыс жақсы деп жатыр. Өнеркәсіп өзі тоқтатқан жоқ деген. Соған байланысты енді алдындағы жоспарлар, елбасы жоғарыдақтың келген көмектер бар. Жетпеген ақшаны біз қазір құнды қағаз шартты, қосымша 80 миллиард ақша тең келді. Сондықтан шыққанда қауіп жоқ. Сонымен қатар қала басшысы медицина қызметкерлері мен тұрғындарға әлеуметтік қолдау көрсету шараларын айтты. Бүгінде мемлекет басшысының тапсырмасымен дәрігерлерді демеуге арналған кешенді жүйе құрылған. Медициналық мекемелер жеке қорғаныс құралдарымен және дезинфекциялық заттармен қамтылған. Қазынадан 3769 ақ халатты абзал жанға наурыз айында 1 миллиард 135 миллионға жуық. Ал сәуірде 4391 медицина қызметкеріне 1,5 миллиардтан астам теңге үстемақы төленген. Ал елімізде коронавирустан айыққандар саны 3649-ға жеткенін айта кетейін. Елордада 628 адам болса, Алматыда 1037 азамат ауруханадан шыққан. Шымкентте бұл көрсеткіш 207. Ал жалпы ел аумағында 6969 адам COVID-19 инфекциясын жұқтырған. Өкінішке қарай 35 отандасымыз кеселдің кесірінен көз жұмды. Індеттен айыққандардың ішінде дәрігерлердің өзі де бар. Науқастардың емделіп шығуына жатпай тұрмай атсалысып жатқан ақ халаттыларға әріптестерінің айтар алғысы зор. Күнде біле қанша сағат жанымыздан табылып, бізді қолпаштап, біздің жағдайымызды минут сайын кіріп сұрап, бізге керемет астарымен әр уақыт сайын алып кеп, ыстығымызды тексеріп, жағдайларымызды сұрап жатқан осы әріптестеріміз медбрат, медсестраларға, осы отделениенің бүткіл сотрудниктеріне үлкен алғысымды білдіргім келеді. Алматыда 8 мыңнан астам дәрігер күнделікті коронавируспен күрес жүргізеді. Дегенмен індет толығымен жойылған жоқ. Ал жаңа типтегі вирус аса қауіпті болғандықтан мамандар сақтық шараларына ерекше көңіл бөлу керектігін айтты. Бізге 50 жасқа толмағандар жеткізіледі. Көп жағдайда ауру еш белгі бермей өтеді. Басқа жер ауырмайтындарда індетті жеңіл өткереді. Ал егде жастағы адамдарда жағдай басқаша. Қант диабеті, бүйрек, өкпе және жүрек созылмалы аурулары бар жандарға қиын түседі. Індетпен күресте дәрігерлердің ғана емес, тазалық мамандарының да еңбегі зор. Бүгін Алматыда дезинфекцияның 16-шы кезеңі аяқталды. Бір күннің ішінде қалада 7000-нан аса кіреберістер мен 1500-ға жуық аулалар залалсыздандырылды. Тазалық кезінде қандай аймақтарға ерекше көңіл бөлінеді? Толығырақ аяулым Көлжігіт тарқатсын.
Қауіптін детке жол жоқ. Осылай орындатқан мамандар 16-шы кезеңнің 3-ші күнінде қаланың барлық аудандарында жаппай дезинфекция жұмыстарын жасады. Санитарлық шаруа ең алдымен Әуезов ауданындағы Ақсай 1-ші Шам ауданынан басталып, ондағы көп қабатты үйлердің кіреберістер мен аулалары түгел тазартылды. Әуезов ауданы бойынша 7 топ ұйымдалған, әр топта 10-10 адамнан, әр топтың өзінің бөлінген ықшам ауданы бар, өзінің белгіленген уақыты бар, белгіленген жері бар. Әр топ 3 күнде бір рет өзінің ауданын қайталап отырады. Бір топқа бір күнде 400-450 подъезден келеді. Бізде жалпы 3 күнде біз 5144 подъезд жасаймыз. Санитарлық жұмыстарды атқару үшін бүгін барлығы 441 маман 62 топқа бөлініп жұмыс істеді. Мамандар кіреберістердің есігін, пошта жәшіктерін, сондай-ақ баспалдақ пен домофондарға да түгелдей хлорлы тазартқышты сеуіп шықты. Дезинфекторлар Әуезов ауданындағы көп қабатты үйлердің кіре берістеріне бөлек балалар алаңында тазартуда. Мұндағы әткеншектер, мінбелер, орындықтар мен барлық балалардың қолы жететін жерлер акмахлор толтырылған 16 литрлік сұйықтықтың көмегімен залалсыздандырылуда. Дезинфекция жұмысы біткеннен кейін балаларға алаңда ойнауға 3 сағат ішінде рұқсат етілмейді. Балдарымды осындай уақытта дезинфекция жасап болғаннан кейін сыртқа шығарамын. Ешқандай менде қорқыныш жоқ, антисептигім де бар. Бәрі де бар, үйге кіргеннен кейін қолымызды кірсабымен жуамыз. Осы істеп беріп жатқандарыңызға көп-көп рахмет. Работа была проведена нормально, хорошо. Тазалық жұмыстарын жасар алдында әрдайым алдын ала ескертеді және уақытылы жүргізіледі. Барлық жақсы әрі таза, ешқандай ескерту жоқ. Сонымен 16-шы кезеңде қала бойынша барлығы 8000-нан аса үйдегі 23454 кіреберіс пен 4082 аулада дезинфекция жұмыстары жүргізілген. Сондай-ақ мегаполистегі 19 ауру ошақтарында вирустың таралуының алдын алу мақсатында 5 топ іске қосылыпты. Алдағы уақытта барлығы 24 кезең жүзеге асырылатын болады. Аяулым Көлжігіт, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы. Ал төтенше жағдай аяқталғанмен карантиннің алынбаған естеріңізге салғым келет, босаңсуға болмайтынын дәрігерлер қатты ескертіп ақ жатыр. Өзіңізбен жақындарыңыз есен болсын десеңіз, себепсіз үйден шықпаңыз. Тазалыққа аса көңіл бөлгеніңіз дұрыс. Өзге жаңалық. Нұрсултанда ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері астыртын есірткі зертханасының жолын кесті. Тінту кезінде қаранарықта құны 34 миллион теңге болатын 2 келі синтетикалық затты тәркелеген. Есірткіні жасап, оны сатып алушылармен келіскен орынға салу арқылы ақша тауып келген нәзік жанды ұсталды. Ол уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазір оған қатысты қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің Нұрсултан қаласы бойынша департаменті уақытша тұрғылықты жерінде синтетикалық есірткі жасауды және оларды қойылма деп аталатын жолмен сатуды ұйымдастырған Қазақстан Республикасы азаматын ұстады. Жасырын есірткі зертханасында тінту нәтижесінде шамамен 2 килограмм синтетикалық есірткі, 2 килограмм реагент, 40 литр әртүрлі прекурсор және зертханалық жағдайда психотроптық заттар жасау кезінде қолданылатын өзге де айла бұйымдар алынды. Ал Таразда көлік апатынан зардап шеккен отбасы көмек сұрайды. 7 ай бұрын жол көлік оқиғасына түсіп, анасы мен баласынан айырылған Іңкәр Жақаева істің іркіліп тұрғанын айтады. Зардап шегуші жақындарының жан тапсыруы күзет компаниясына қарасты көлікті ішімдікпен айдаған қызметкерлер кінәсінен деп отыр. Аймақтағы әріптесім Мерей Байет тарқатып айтсын. Мен кінәм заңды білмегенім ба? Қарапайым сонда адамдар андай адам емес сияқты да біз, мысалы, сондай адам емес сияқтымыз. 7 айдан бері көз жасы көл болған Іңкәр Жақаева сол күнді ұмыт алмайды. Себебі қайғының бастауы болып, ет жақындарын келмеске аттандырған апат 26 қазан орын алған. Күзет агенттігінің көлігі бағдаршамда тұрған 4 жолаушылы көлікті кеп соққан. Салдарынан жүкті әйел жансақтау бөліміне түсіп, 60-тан асқан аналарының аяғы сынады. Кейін айналдырған 10 күннің ішінде сәби шетінеп, апта арасында аналары бақилық болған. Дегенмен тергеу барысында бұл қазалар апаттан емес деген пікір айтылыпты. Мен түскен кезде удар ішімнен алдым. Бала алмадым ол ударды. Оны экспертизаға барған кезде де мен сол детский врачтарды да көрдім сол жерде ше. Мен айттым анау кісіге де травматолог саған қауіп төніп тұрған жоқ. Мен неге қазір екі балдақпен жүрмін? Сіз маған тұрып кетесіз деген 3 аптада. Мен бұны 2 айдан кейін 3-ші айда айттым оған. Мен өзім тірлігімді істедім, болды, кеттім деп экспертиза маған.
Ой жерде ешқандай қатыс жоқ деп кәдімгідей есеп берген. Зардап шегушілер кісі өлімінің көлік апатына тікелей қатысы бар деп отыр. Себебі аналарын мемлекеттік аурухана алмай, жеке клиникаға апарған. Ал ондағы мамандар зақымның қатты соққыдан болғанын мәлімдеген. Полностью мені өкпеге қан қатқан авариядан, қатты соққыдан сол қан айналымды жібермей тұр. Содан барып өкпеге қан жиналған, тамыр жарылғанда. Сосын мына аяққа салған гипс қысып қағанда мына тамырды жібермей қаған дейді. Осы екеуінің есебінен арқасында мына кісі жан тапсырып отыр. Ал алғашқыда көмек береміз деген күзет агенттігінің өкілдері кейін хабарсыз кеткен. Аталған мекемені бізде іздеп көрдік дегенмен қазіргі уақытта аты ауысқан агенттік басшысын таба алмадық. Ал сағызша созылған істі полицейлер сот сараптамасының көптігімен байланыстырып отыр. Сот сараптаманың қорытындысына сай Лада автокөлігінің жүргізушісі көлікті орташа дәрежедегі алкогольдік масан күйде басқарғаны анықталды. Яғни кінәлі болып отыр бұл күзет компаниясы? Ол туралы нақты іштеңе айта алмаймын, себебі балаға қатысты қосымша сот медициналық сараптама тағайындалды, ал апаға қатысты Абдрахманова Халимаға қатысты комиссиялық сот сараптама тағайындалды. Сот сараптаманың қорытындыларын күтіп жатырмыз ғой. Соған байланысты қылмыстық іс созылуда. Қарашада қаралы болған отбасы кінәлілердің заңды жазасын алуды талап етуде. Ал шешімнің қашан шығарын тергеушілердің өзі де білмейді. Әзірге тек ұзаққа созылған сот сараптамасы шыққанын күтуден басқа шара жоқ. Мерей Байетмир, Жанер Болатов, Алматы телеарнасы, Тараздан. Еркін сөге әлі ерте. Алматыда карантин алынбағандықтан блок бекеттерден өту тәртібі де қатаң. Яғни бекеттен арнайы рұқсаты барлар ғана кіріп шығалады. Сондықтан себепсіз кезекте тұрып кептеліс жасамау қажет. Ал таңертең кешке кезектің көбеюі заңды дейді полицейлер. Себебі қалада жұмыс істеуге күн сайын облыс тұрғындары кіріп шығады. Тақырыпты тілші Жадыра Омаржан жалғайды. Бүгінде Алматының периметрі бойынша 25 бақылау өткізу пункті бар. Төтенше жағдай аяқталып, әскерилер кеткенімен тәртіп сақшылары баяғыдай жұмыс істеп жатыр. Қазіргі таңда блок бекеттерде полиция департаментінің 700-ге жуық қызметкері жұмылдырылған. Тәртіп сақшылары карантин режимінің әлі жойылмағанын тағы бір мәрте еске салды. Бақылау өткізу пункттерімен тек жедел штаб директорының арнайы тізіміне енгізілген автоматтар ғана өте алады. Жүк көлігін қоспағанда әр көлік құралын тексеруге белгілі бір уақыт кетеді. Осыған байланысты біз адаматтарды өз үйлеріне негізсіз шығып кетпеуге шақырамыз. Бұл шаралардың барлық азаматтардың денсаулығы мен өмірлерінің қауіпсіздігіне бағытталған. Түсінікпен қарауларыңызға өтінемін. Алматы аумағына өту үшін кәсіпорындар жұмысшыларына рұқсат алып, ортақ базаға тіркеу тиіс. Сонда ғана блок бекет арқылы емін еркін кіріп шығуға болады. Айта кетейік, бұл тек рұқсаты барларға қатысты. Егер аты жөні базада тіркелсе, бекеттен өту көп уақытты алмайды. Блок бекеттен өту үшін бар болғаны жеке басты растайтын құжат қажет. Оны тәртіп сақшысы арнайы база арқылы тексеріп, егер қалада жүруге рұқсат етілген болса, онда қала аумағына өткізеді. Бақылау пунктінде халық бірінің артынан бірі кезекке тұрып, еш кедергісіз қалау мағына өтіп жатыр. Алматы шекарасына кіргендердің басым бөлігі осында жұмыс істейтін облыстың тұрғындары. Бірінші өтіп тұрым, алдында келгенде өткізбей атқан. Өтіп да жерде дачам бар, мына қызым стоматологқа апарып келеді. Изумительно, все хорошо, никаких проблем вообще. Вот доехала здесь, сейчас вышла, вот прошла буквально 10 минут и все. Айта кетейік, полицейлер қауіпті індеттен қорғанудың барлық амалын жасайды. Олар қорғаныс құралдары, яғни бетперде, медициналық қолғаппен толықтай қамтылған. Бірнеше рет коронавирусқа ПТР тест тапсырған. Жадыра Омаржан, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы. Алматылықтарға ақжолтай ақпар. Бүгіннен бастап қаладағы қоғамдық көліктердің жұмыс уақыты кешкі 9-ға дейін ұзартылды. Енді автобустар жаңа жұмыс кестесіне ертеңнен бастап кіріспек. Алайда автобус салонындағы жолаушылар саны отыратын орындардың санынан аспау керек. Ал егер қоғамдық көліктегі орындар бос болмаса, келесі автобусқа мінген абзал. Осыған орай қазір автобустардың 90% жолға шығарылған. Әсіресе жолаушылар жиі қатынайтын бағыттарға қоғамдық көліктер көбірек жүретін болады. Жолаушылардан қоғамдық көліктің қызметімен пайдаланған кезде санитарлық нормаларды сақтануды сұраймыз. Масочный режим дейді, социальная дистанция дейді. Талап қойып отырмыз сондай. Енді ол азаматтардың өздерінің жаңа денсаулығы үшін
безопасность үшінден ойынды. Таңертеңгі кешке пиккердерінде автобус санын көбейтеміз. Қоғамдық көліктермен қоса метрода ертеңнен бастап кешкі 9-ға дейін жұмыс істейтін болады. Ал қала шетіне қатынайтын маршруттар әзірге жолға шықпайды. Елордада 200-ге тарта жолаушылар вагоны іске қосылуға әзір. Олар темір жолға 1 маусым күні шығарылады деп күтілуде. Әр құрамда қазір санитарлық өңдеу жұмыстары жүріп жатыр. Егер бұрындары дезинфекциялық шаралар айына 2 мәрте ғана жүргізілсе, 1 маусымнан бастап әр жөнелтудің алдында жасалмақ. Ал жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамының қызметкерлері бетперде мен қолғап киіп, әр ауысым алдында медициналық бақылаудан өтуі тиіс. Дезинфекция жұмыста не істейді? Біріншіден жаңағы қызметкерлер пойыздың ішіндегі еден, жаңағы үстелдер, дивандар, жататын орын, есік қабырғаларын барлығын арнайы құрылғылармен сүртіп тазалайтын болады. Алматыдағы индустриалды аймақта биыл 10 жоба іске қосылады. Тиісінше 1500-ге жуық адам жұмыспен қамтылмақ. Бұл карантин уақытында тұралап қалған шахар экономикасына оң әсер етеді деп күтілуде. Сондай-ақ онда шағын кәсіпкерлер үшін өндіріс алаңдарының да құрылысы биыл басталмақ. Арнат Дүйсен толығырақтар қатысын. Карантин уақытында мұнда тек 4 кәсіпорын жұмыс істеген болатын. Олар азық-түлік пен дәрі-дәрмек өндіруші компаниялар. Ал бүгінде көпшілік санитарлық нормаларды қатаң сақтап, қайта ашылуда. Соның ішінде осы жылы іске қосылатын мекемелердің құрылысы да біртіндеп салынып жатыр. Біз негізінен құрылыс компаниясымыз, ал мына соғылып жатқан зауытта құрылысқа қажетті материалдар шығаруды көздеп отырмыз. Аумағы 5 гектар жер. Шамамен 100-ге жуық адамды жұмыспен қамтуды көздеп отырмыз. Өзімізде өндірілген материалды пайдалану бізге тиімді, және жаңа жұмыс орындары ашылады. Қазіргі уақытта мұнда жұмыс істеп жатқан 12 кәсіпорында 1500 адам қызмет етуде. Одан өзге мұнда шағын кәсіпкерлер үшін әрқайсысы 5000 шаршы метрден 4 бірдей өндіріс алаңының құрылысы басталмақ. Онда кез келген шағын кәсіпкер дайын ғимараттарды төмен бағамен жалға ала алады, және жалға алушыға қалалық әкімдік тарапынан несие беру және лизингке техника мен құрал-жабдық алу кезінде жеңілдіктерді қарастырылған. Для поддержки отечественного производителя. Мұндай шағын өндіріс алаңдарын ашудағы басты мақсат шағын кәсіпкерлікті алға жылжыту және отандық өндірушілерді қолдау. Қазіргі уақытта өндіріс алаңдарын салатын инвесторлармен келіссөздер аяқталды. Өндіріс орындарының жалға алу құны нарықтағы бағадан арзан. Индустриалды аймақтың сондай-ақ теміржол тұйығы бар. Өздеріңіз көріп тұрғандай алғашқы вагонда келіп жеткен екен. Әлі бұл қолданысқа берілген жоқ, биыл ашылады деп жоспарлануда. Егер бұл теміржол қолданысқа берілетін болса, барлық кәсіпорын өзіне қажетті шикізат пен құрылыс материалдарын жеткізе алады. Сондай-ақ дайын өнімді Қазақстанның барлық аумақтары мен алыс жақын шетелдерге жөнелте алады. Арнат Дүйсен, Рубол Сазабеков, Алматы телеарнасы. Ал бұдан былай алматылықтардың өзіне қажетті қызмет түрін алуы жеңілдейтін болды. Бүгін Жетісу ауданында ашық әкімдіктің жаңа кеңсесі ашылды. Өзге форматта жұмыс істейтін жоба сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментімен бірлесе отырып іске қосылған. Ашық әкімдікте негізгі 4 бөлім жұмыс істеп тұр. Көріктендіру, әлеуметтік сала, коммуналдық шаруашылық және тұрғындардың өтінішін қабылдайтын кеңсе бөлімі. Осы саланың мамандарына түсетін сұрақ көп. Біздің басты мақсат халыққа жақын болу. Айтады ғой, әкім бол және халыққа жақын бол деп. Осы бүгін тұрғындар келіп, очередте ешқандай тұрмай, сұрақтарын қойып, сұрақтарын шешу үшін осындай біздің қызметкерлер әрине көмегін көрсетеді. Енді аудан тұрғындары кеңес алу үшін, не болмаса қандай да бір мемлекеттік қызметке жүгіну үшін бұрынғыдай әр шенеуніктің кабинетінің алдында кезек күттіріп отырмайды. Олар бірден осы бір терезе қағидасы бойынша жұмыс істеп тұрған фронт офиске келіп, әр сала мамандарынан өздерін толғандырған сұрақтарына жауап ала алады. Ашық әкімдікте қызмет алушымен байланыс барынша ашық жүргізіледі. Мұндай технологияны қолдану сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясаттың барлық талаптарына сай келеді.
Open Space был адал жұмыстейт нашық алаң. Бұл жерде мемлекеттік қызметтердің ашықтығымен қол жетімділігі қамтамасыз етіледі. Демек, қызмет алушы мен маман арасындағы әңгіме сұхбаттың барлығы ашық жүргізіледі. Тіпті алдын-ала жазылудың да қажеті жоқ. Мұндай сервистік әкімдіктер еліміздің басқа да аймақтарында бар. Мысалы, қазір ашық әкімдік Нұрсұлтанның барлық аудандарында жұмыс істеп жатыр. Новый формат работы. Мемлекеттік қызметкерлердің халықпен қарым-қатынасы тағы да жақындай түсті. Адалдық алаңы жобалық кеңсесі ашық түрде жұмыстеу концепциясын Алматыдағы барлық басқарушылық құрылымдарға енгізуді мақсат тұтып отыр. Әзірге қала бойынша мұндай сервистік әкімдіктің жаңа кеңсесі тек Жетісу ауданында ашылды. Офис таңғы сағат 9-дан кешкі 18:00-ге дейін жұмыс істейтін болады. Алдағы уақытта Open Space форматындағы сұхбат алаңдары қаладағы барлық аудан әкімдіктерінде ашылады деп жоспарланып отыр. Мұрат Тайжан, Нұрбол Сазабеков, Алматы телеарнасы. Алтын Орда базарында заманауи павильон ашылады. 8300 шаршы метр аумақты құрайтын нысан маусым айының басында қолданысқа беріледі. Онда азық-түлік өнімдері барлық талаптарға сай сатылмақ. Базар әкімшілігі өрт сөндіру, желдету мен жылыту жүйелерін жасап, тауарды сақтауға арналған мұздатқыш орнатқан. Ал екінші қабатта қос асхана, етті тексеретін зертхана болады. Нысан 1,5 жыл бойы компанияның жеке қаржысы есебінен тұрғызылған. Все сделано для удобств, как покупатель, так и арендаторов. Әмбебап сауда кешенінің заманой үлгіге ауыстықаны жалға алушылар, сатушылар және келушілер үшін де жақсы, себебі жағдай жақсы болады. Базар қыста жылы, жазда салқын болады. Жалпы базар аумағы Алматы-Бішкек трассасында орналасқан, сондықтан аумақ трасса деңгейінде болуы үшін жерді тегістедік. Құрылыс жұмыстарына 70 адам тартылды. Сондай-ақ Алтын Ордада жуық арада 60,000 шаршы метр болатын екінші павильонның да құрылысы басталмақ. Екінші жобада әрқайсысы 15,000 шаршы метрден 4 блокқа бөлінеді. Алматыда жастар арасында халықаралық IT Stars 2020 байқауы басталды. Екі күнге жалғасатын сайыс онлайн форматта өтеді. Жарысқа басаяғы 4 мемлекеттен 250-ден аса оқушы қатысып жатыр. Оның 131-і Қазақстаннан. Байқау ақпараттық технологиялардағы жаңа мүмкіндіктер тың IT жобаларды кеңірек насихаттауды көздейді. Додада медиа байқау, компьютерлік ойын және бағдарлама жасау, жеке жобаларды таныстыру секілді 7 номинация бар. Ал тыңнан түрен салып байқауда бақ сынап жатқандарды ұйымдастырушылар видео жолдау арқылы құттықтады. Сіздерге байқауда табыс тілеймін. Бізге шынында да осындай жарыс өте керек. Бұл жастарға білімдерін шыңдап, өздерін көрсетуге үлкен мүмкіндік береді. Байқауларға қатысып, білімге құштарлығы артқан жастардан ертең маман шығатынына сенемін. Сондай-ақ халықаралық деңгейдегі байқаудың қазылар алқасының жұмыстарына сәттілік тілеймін. Байқасақ, IT технологияларды қуып жете алмай келеміз. Қуантатыны жылдам дамып жатыр. Байқаудың онлайн өтуінің өзі 4 мемлекеттің басын біріктірді. Менің ойымша, IT Stars 2020 байқауы оқушыларға серпін беріп, кейін тағы басқа да жарыстар өтеді деп ойлаймын. Қадырменді көрермендер, төтенше жағдай аяқталғанымен карантин күшін жойған жоқ, сондықтан босаңсуға болмайды. Індеттен келетін қауіп сейілмейді дейді дәрігерлер. Аурудың жолын кесу мына сізбен бізге байланысты. Қарапайым қағидаларды сақтасақ қана кеселді жеңеміз. Сол үшін үйден шықпауға тырысып, тазалық шарасын ұстаныңыздар. Жаңалықтардың қазақ тіліндегі шығарылымы осымен тәмәм. Әрмен қарай ақпараттық сағат орыс тілінде жалғасады. Онымен таныстыратын әріптесім Диас Махамбетов. Диас, тізгін өзіңде.